Ал мынекей бүгін сіздерге тағы да бір көлік көрсетейін деп тұрмын. Бұл Hyundai Grandeur, яғни Kia Ceremonies-ның класында тұрған көлік, яғни Kia K5 немесе Hyundai Sonata немесе Kia K7 және сол класта тұрған Hyundai Grandeur көлігі. Мынекей бұл көлік алдыңғы көліктен қарағанда дизайны мүлдем өзгеше өзгерді. Өте жарасымды. Бірақ мына көліктің біз не себепті түсірейін деп отырмын, себебі бұл көлік өте кішігірім ерекшеліктері бар. Айтатын болсам, мінекей, біріншіден дизайны, екіншіден 360 градус камерасы бар. Әрі тиімді бағада, мына жақта размері 18 размер, 245-45-18, 360 градус камерасы бар, белый жемчуг. Бұл клиенттің өзі айтып жатыр, бұл Hyundai Grandeur өзіме қатты ұнайды, түсі әдемі деп жатыр. Әрине, бізге де ұнайды. Мінекей күндізгі жағып жүретін шамдары осында жанады. Бұл көлікте 2.5 бензин, 8 сатылы, 198 ваттың күші бар. Одан кейін 3.3 бензин бар, ода 290 ваттың күші. Ал одан кейінгі 3 литр газ, ода 208 сатылы, а жоқ, бұл 6 сатылы болды газда. 235 ваттың күші бар. Бұл Қазақстандағы MPI, Қазақстандағы MPI мотордан қарағанда күші мықтырақ. MPI моторда 6 сатылы 246 ваттың күші болатын болса, 3.5-те ода 3 литр болса да 235 ваттың күші бар. Сонда бұл 3 литр газ болса да MPI мотор, российский мотордан 3-4 сияқты аттың күшін бере алады. 10 аттың күші кем екен. Ал айналамызды, айналасын бір көрсетейін. Тұрсың қарасақ, Bentley көлігіне ұқсап кеткен. Ойларыңызды, пікірлеріңізді комментар жаза кетіңіздер. Мінекей, мына жақта екі арт жағынан моржасы түсім шығатыны. Қайбір көлікте осылардың байдан жасалғанын көрдім да, бірақ мынада былай жасалған. Осы негізі дұрысырақ деген ойдамын. Мінекей арт жағын ашатын болсақ, бұл ерекше болғандықтан сіздерге түсіндіре кетейін. Багажы осындай кең, ал газ баллон қайқа орнатылды деген шығарсыздар. Мінекей газ баллон мынаның астына орнатылған. 60-65 литр болу керек, шатаспасам. Мінекей баллонда. Әрі бұл мынаған жақын орналасқан екен. Мен біз сұрастырдық. Мынау арттан соққы қалған кезде жарылып кету мүмкін ба деп айтып жатыр. Корея мемлекетінде газдың пакелинесі өте көп. Әрі бұл жақта 10 жыл, 20 жыл жүрген қазақтар бар. Әрі автобизнеспен айналысатын кәрістер дилерден сұрастырдық. Кореяда балонның орылып, немесе мына жерде балон бұрын орналасса, кейінгі көліктерде осы жерде орнатылған. Орылып жарылды деген нәрсе естімегенбіз. Бұл ауа райға да, салқынға да, ыстыққа да төзімді. Ал жарылу жағдайы мүлдем жоқ. Тек бір тесіктен мүмкін шығып, газ шығып тұруы мүмкін. От, ал былай ондай жоқ дейді. Иә, бізде Кореяда жүргенімізге 5 жыл болып қалды. Ондай көліктердің жарылды дегенін естімегенбіз, көрмегенбіз. Және көрмекті қояйық. Бұл жақтың газында газдың есім орны мүлдем келмейді. Мына салон ішінде отырсаң да. Бұл шеден памяти денесі бар. Енді бұл көлікті ескі осы дизайнда қалған өзгеріссіз, бірақ мына жақтың өзгергенін қараңыздар. 360 градус. Камераны қалай орнатылғанын. Енді бұл газ болғандықтан осы кішігірім сәл кеш отырады. Бұлар барлығы сондай. Мінекей мультимедиасы кәдімгідей өзгеше. Мына жақтан қарасаңыздар, мынандай бүйтіп айналдырсаңыздар, дауысын және түн нені радионы управлять етеді. Үлкен 12.3 дюймді. Сол Kia-ға неге бәрі ұқсап келеді бір бірлеріне. Мыналарда мына жерінде тағы бір монитор бар. Мына жерде, мына жерде бұларда үш монитор. Бұл полноценный последний комплектацияның несіне кездесетін болады. Мына жерде төрт тар болады бұларда.
neki skorşka salatın yeri. O şurada ornatılgan әрі пик, полицейт, айониктан бастап бұл бастап шықты, одан кейін барлық көліктерге қойып келе жатыр. Астында телефон зарядтағыш, әрі USB, мықта шторкасы бар, аудиосиден, подарып сидене, мінекі кондер, мінекі шторкасы бар екен. Не екен біліп, осы газ көліктерді, мұнда панораманы көп кездерін жоқпын. Мүмкін Lakta onda koymayın çar. Doğu kanalı klima kontrol. Yine karanızda mecide 360 derece kamera var ya. Kalıcım siz. Yine mecide no programda abnormalin bu vardır. Sosyal tuzu kocet bir mümkün. Bırak ben size ki bir kısık tuzu kocetin mecide plastoy analoğu. Bırak onga çözdükten gizde kişiler monitordan kocet edecek. Kızık. Abi yakta rejim drive diyen gayda. Ama ne jelde bana atlandı gen. Çay knopka. Eko, komfort, sport, uşağı rejim var gen. Jaksa, jaksa, jaksa. Belki bunu as çaktanda da azat salat halkışları. Şimdi bu kuyruktuğun dizaynı mağın ışkısı da sırtkısı da katına da. Belki aslarına. Мәжде мынаны көтерді екі жақ ашылатын болса, тегі жақсы болатын еді, бірақ мәжде тек жоғарғы қарай ашылады. Ал енді біз қайтып бара жатырмыз. Осындай көліктердің көп шыққан қаласаңыздар, бізге лайк басып, жақсы пікір қалдыруларыңызды сұраймыз. Тағы да қандай көлікті сіздерді қызықтырады, соған комментарий жаза кетіңіздер. Келесі видеода жолыққанша, амандықта сау болыңыз ағайын.